Армысыздар, эфирде тәуліктің түнгі жаңалықтар топтамасы, студияда Мейірлан Алтынбек. 2030 жылы ақтөбеліктер саны 600 мыңнан асады, ал 2040 жылы қала тұрғындары 1 миллионға жетеді. Қазіргі Мәскеу ауданы орны көне қала мен жаңа қаланың арасын байланыстырушы Москва-Сити қалашығы пайда болады. Құрмыш ауданында да көпқабатты тұрғын үйлер салынады. Теміржол вокзалы құрылымы порталды бұл өзгереді. Сол маңнан жерасты өткелдері пайда болады. Бүгін қалалық әкімдікте қаланың бас жоспарын түзету туралы қоғамдық тыңдауда мердігер мекемелер осылай деп мәлімдеме жасады. Айман Болатқызы толықтырады. Қаланың бас жоспары 2011 жылдың маусым айынан былтырға дейін түзетілді. Ол жұмыстармен Ақтөб граждан проект және град комплекс жауапкершілікті серіктестіктер айналысты. Құрылыстың бірінші кезеңі 2017 жылға дейін де бекітілген. Ол уақытта қала халқының саны 450 мыңға жетеді. Қала құрылысын дамытудың ұзақ мерзімдік болжамы 2040 жылға дейін. Бұл өте күрделі маңызды сұрақ, өзіңізге белгілі. Жалпы айта кетсек, 2011 жылдың екінші жартыжылдығынан бастап қаламызда қаламыздың бас жоспарды түзету жұмыстары басталып кетті. Осы жұмысты екі мердігер компания атқарды. Бүгінгі күнге дейін енді ол град комплекс жауапкершілікті серіктестігі және Жаржан проект өндірістік кооперативі. Мәртебесі қала болғандықтан Ақтөбедегі тұрғын үй массивтерінің орнын бірте-бірте көпқабатты ғимараттар басады. Оның үстіне агломерациялық даму жағы ескерілуі тиіс. Указан полицентрический характер развития застройки явился причиной образования значительных. Алғашқы кезекте көлік инфрақұрылымы экологиялық жағдайды назарға алу қажет. Саяжай массивтерін қайта жарықтандырудан өткізу қажет. Бұрынғы саяжай орындарында бейберекет үйлер салынып жатыр. Жер учаскелерін мақсатсыз пайдалану проблемасы бар. Бүгінде қала шетінде 32026 саяжай учаскесі бар. Онда 40 мың адам тұрып жатыр. Батыс Еуропа, Батыс Қытай халықаралық көлік дәлізінің құрылысын ескере отырып, қаланы кеңейту қарастырылуда. 2040 жылға қарай қала аумағы 29739 гектар жерден 72965 гектарға дейін өседі. Ақтөбе қаласында екі орталық бар: көне қала және жаңа қала. Осы екі орталық қазіргі Мәскеу ауданы орнында пайда болатын Москва-Ситимен жалғанады. Ақтөбе теміржол вокзалы арғы бетінде Мәскеу аудан, бергі бетінде көне қаланы байланыстыратын порталға айналады. Жастар қалашығын құру жоспарда бар, сондай-ақ қаланы көгалдандыруға көңіл бөлінеді. Жоспарға шағын орман алқаптары, дендробақ, хайуанаттар бағы секілді демалыс орындары да енгізілген. Айман Болатқызы, Алексей Уразов, тәулік. Мемлекеттік қызметтерді көрсету сапасы ақсап тұр. Бұл мемлекеттік қызмет істері агенттігінің облыстық департаменті жүргізген талдау барысында анықталды. Жоспардан тыс тексеру өткен жылдың қыркүйегі мен ағымдағы жылдың ақпан аралығында жүргізілген. Талдау кезінде осы уақыт ішінде 47 заң бұзушылық белгілі болды. Заң бұзған шенеуніктер қалай жазаланады? Ақбаян Сұлтан Мұратованың репортажында. Электронды үкімет ел игілігі үшін қызмет етіп тиіс мемлекет басшысының тапсырмасы да осыған саят. Е үкімет жергілікті атқарушы органдардың және үкіметтің мемлекеттік органдар ресурсындағы ақпаратты бірлесе пайдалана отырып, ақпараттық технологияны күнделікті жұмыста барынша тиімді қолдану және осы тетіктер арқылы ұйымдарға және азаматтарға жан жақты қызмет көрсетуді көздейді. Алайда аудандарда тиімді тетікті дұрыс тұтына білмейтін шенеуніктер де бар болып шықты. Основными причинами нарушения сроков оказания государственных услуг является то, что услугодатели... Қызмет ұсынушылар е үкіметтің жұмыс үстеліндегі функцияны дұрыс қолданбаған. Мысалы, қызметті пайдаланғандардың есебін жүргізген кезде, болдырмау тетігін басып, кезекке қайта қоймаған. Істен шыққан жабдықтар болған, оларды қайта жүктемеген. Бірде аудандық атқарушы билік тарапынан мемлекеттік қызметтерді ұсынудағы заң бұзушылықтар туралы шағым түспеген. Заң бұзушылықтар бірден 52 күнге дейін созылған жағдайлар болған. Өткен жылдың қыркүйегі мен осы жылдың ақпан аралығында жүргізілген тексеру кезінде анықталған 47 заң бұзушылықтың 44-і білім беру саласына тиесілі, көбісі мектеп жасына дейінгі балаларды балабақша кезегіне тіркеуге қатысты, мерзімі сақталмаған. Әйтекебиде 17, Шалқарда 11, Байғанинде 6, Алғада 5, Қарамтау мен Темір аудандарында 2 жағдайдан тіркелген. Қоғамдық кеңес отырысының қорытындысымен белгілі бір ұсынымдар беріледі. Сол кезде жауапты тұлғаларға қатысты тәртіп жазалар қолдану немесе басқа да шаралар алу сияқты шешімдер қабылдануы мүмкін. Тексеру мемлекеттік қызмет істері агенттігінің тапсырмасымен жүргізілген. Аудандық білім бөлімінің қызметкері тәртіптік жауапкершілікке тартылған. Департамент жанынан құрылған қоғамдық кеңестің отырысында жобалау қызметіне лицензия беру, қайта рәсімдеу, облыстық және аудандық маңыздағы жолдарда жарнама орналастыруға рұқсат беру мәселелері де талқыланды. Ақпан Сұлтанмұратов, Алексей Оразов, тәулік. Ақтөбе облысының мамандандырылған ауданаралық экономикалық сотына 3 айдың ішінде 1218 талап арыз түскен. Бұл былтырғы жылдың осы кезеңімен салыстырғанда 400-ге көп. Бүгін сот қызметкерлері баспасөз мәслихатын өткізіп, жыл басынан бері атқарылған шаруалардың есебін берді. Тілші материалы.
Осы жылы экономикалық сотта қаралған істердің бірі Қазақойыл Ақтөбе жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне қатысты. Компания 2008-2010 жылдары сатылған мұнайдың мөлшерін салық органдарына дұрыс көрсетпеген. Салықшылар сол үшін мекемеден 430 миллион теңге өсімпұл өндірілуі тиіс деп хабарлама жіберген. Оған Қазақойыл келіспей, бізге талап арыз берген, біз ол талап арызды қарап, қанағаттандыруыз қалдырдық, себебі салық органы дұрыс хабарлама берген деп сондай шешім келдік. Оны біздің заңды шешімізді күшінде апелляциялық сатыда соттар қалдырды. Осы сотта қазір мұнай компанияларына қатысты тағы екі іс қаралып жатыр. Бірінде 394 миллион, екіншісінде 200 миллион теңгенің мәселесі шешілуде. Сот процесі жалғасып жатқандықтан қай компаниялар екені айтылған жоқ. Жалпы жыл басынан бері облыстық мамандандырылған ауданаралық экономикалық сотының судьялары 1218 талап арызды қабылдаған. Оның 974-іне шешім шығарылды. 200 арыз қаралған жоқ. Жеке кәсіпкер, заңды тұлғалар жылдан сайын көп талап арыз береді. Біз ойлаймыз, сол сотқа сенім арттыру нәтижесі шығар. Мамандар кәсіпкерлердің құқықтық сауаттылығының артқандығында атап өтті. Талап арыздардың 401-і электронды түрде жіберілген. Гүлвира Сейтенова, Жасан Жұбай, Тәулік. Өткен сенбіде ақтөбеліктер жаппай сенбілікке шықты. Мекеме кәсіпорындар өздеріне белгіленген аумақты күл қоқыстан тазартумен айналысты. Тұңғыш президент атындағы орталық саябақты жас отандықтар жинатты. Жалпы қалада 7 сәуірде басталған екі айлық тазалық шарасына 33 жоғарғы оқу орны мен колледж студенттері жұмылдырылған. Пик, кондоминиумдар тұрғындармен бірігіп, үй аулалары мен балалар ойын алаңдарын ретке келтірді. Айман Болатқызы жалғастырады. Ақтөбе экономика, статистика және информатика колледжінің оқытушылары мен студенттері өздеріне бөлінген аумақта жұмыс жасады. Капитал Плаза бизнес орталығынан бастап Табыс коммуналдық базарына дейінгі жерді күл қоқыстан тазартуға 50 адам жұмылдырылған. Жастар іске белсене кіріскен, қыздар жағы күл қоқысты жинаумен, ал ер балалар үйілген қалдықтарды тасумен айналысты. Оқытушылар да қарап қалып жатқан жоқ. Біздің колледж осы бүгін сенбілікке шығып отыр, біз осы таза қаланы қолдай отырып. Таза қаланы қолдай отырып, қаланың көркін әрін келтіру үшін сенбілікке шығып отырмыз. Бүгінгі сенбілікке студенттер мен оқытушылар да бірге шығып отыр. Өзіңіз көріп тұрғандай, барлығы бір кісіде атсалысып жатырмыз. Мұндағы мақсатымыз осы қала тұрғындарының өздерінің тұрып өсіп жатқан жерлерін тазалықта ұстауын шақырамыз. Ақтөбе экономика, статистика және информатика колледжінде 254 студент оқып жатыр. Оқу орны бұдан былай әр дүйсенбіде белгіленіп берілген аумақта жұмыс жасайтын болады. Қалада 7 сәуірде басталған тазалықтың екі айлығына 33 жоғары оқу орны мен колледж жұмылдырылған. Жас отан, жастар қанаты мүшелері қалалық сенбілікте тұңғыш президент атындағы саябақты жинастырды. Троллейбус паркі жұмысшылары өз кәсіпорнының маңын тұрмыстық қалдықтан тазартты. Ал пәтерлер кооператив, кондоминиумдар тұрғындармен бірігіп, үй аулалар мен балалардың ойын алаңдарын ретке келтірді. Қазіргі таңда қала қоқыс полигонына екі айлық мерзімнің ішінде тұрмыстық қалдықтар ақысы қабылданады. Бүгінгі таңда 800-ден астам тонна қоқыс қабылданған болатын. Бұл қаламыздың тұрғындарының белсенділігін көрсетіп отыр. Бәрі де бұл шақыруды тыс қалдырмай жұмылып көмектесіп жатқандарына, қаланың тазалығына жаппай араласып жатқанына үлкен көңілге қуаныш ұялатады. Айта кететін жайт, бүгінгі таңда міне сенбіліктейміз, таза қаламызда санитар тазалық жұмыстары бұл күндері болып саналатын бейсенбі және сенбі күндері. Бірақ оған қарамастан көптеген кәсіпорындар, колледждер және тұрғындар жаппай санитар тазалық жұмыстарына шығуда. Екі айлық 7 маусымға дейін жалғасады, бірақ қала мамыр мерекелеріне дейін ретке келтірілуі керек. Айман Болатқызы, Жаслан Жұбай, Тәулік. Жол көлік оқиғасынан зардап шегетін жаяу жүргіншілердің 80% балалары. Мұндай апаттардың алдын алу мен азайту мақсатында бүгін Көктем балабақшасында акция өтті. Шараға облыстық салауатты өмір салтын қалыптастыру орталығы ұйытқы болды. Балаларға жолда жүру ережелері түсіндірілді. Тәрбиеленушілердің қатысуымен қойылымдар сахналанып, бейнероликтер көрсетілді. Жол көлік оқиғаларының көбі балалардың жолда жүру ережесін білмегенінен орын алады. Ересектер тарапынан ескерілмеген бұл қате болашақ еңбекке қабілетті толыққанды ұрпақтан айырылуымызға келіп соғады. Осыны болдырмау мақсатында қаламызда 1-30 сәуір аралығы балалар жарақатының алдын алу айлығы болып жарияланды. Балалар жарақатының көп үлесі жол апатына тиесілі. Тұрмыстық жарақат анағұрлым көп болмағанымен кездесіп отырады. Жолды кесіп өтемін деп зардап шегетін жас буынның 40% мектепке дейінгі бүлдіршіндер, 60% мектеп оқушылары құрайды. Бұл екі топтағы өскіндерді жолда жүру мәдениетіне баулу қажеттілігін туындатып отыр.
Янда бүгінгі біздің семинарымызда балаларды жол жүру ережесімен таныстыру, қауіпсіздіктен сақтану, сонымен бірге жарақаттанудың алдын алу, сонымен бірге балаларды байқағыштыққа, мейірімділікке тәрбиелеу болды. Яғни біз көбінесе балаларға күнбе-күнгі сабақта, валеология сабақтарында және балаларға слайд арқылы, бейне түсірілімдер арқылы жол жүріші ережесімен таныстыру, бағдаршам, жолда қалай өту керек, соның барлығы көрсетіледі, түсіндіріледі. Бұның балалар хабардар деймін. Мектепке дейінгі жастағы балғындардың көбі ата-анасының қарауынсыз өздігінен балабақшаға бармайды. Десек те ойнап жүріп жолды кесіп өту керек болса, сақтауға тиіс қарапайым ережелер түсіндіріледі. Бағдаршамнан жолды байдау керек, қызыл жанғанда тоқтау керек, сары жанғанда дайындап тұру керек, жасыл жанғанда жүру керек. Жолда ойнауға болмайды, доппен ойнауға болмайды жолда. Шараға валеолог дәрігер қатысып, балалармен етене сөйлесіп, сондай-ақ балалардың қатысуымен қойылымдар сахналанып, бейнероликтер көрсетілді. Ғалия Серікқызы, Марат Ақажанов, Тәулік. Ақтөбелік жас таеквондошылар Қырғызстанның ашық біріншілігінен 5-6 медаль олжалап қайтты. Сәуірдің 6-мен 7 күндері өткен чемпионатқа біздің қаладан 10 бала барған. Бәрі де жүлде алды. Жеңімпаздармен тілші Гүлвира Сейтенова кездесіп келді. Бішкекке барып алтыннан алқа тағынғандардың бірі Айбек Тұрсынбай. 12 жастағы жеткіншек таеквондомен 4 жылдан бері айналысып келеді. Қырғызстан ашық біріншілігінде Айбек 3 жекпе-жек өткізген. 3 қарсыласының 2-ін нокаутпен жеңген балаға төрешілер таңырқап, үздік техникасы үшін кубокпен марапаттады. Қарсыластарым қиын болды, оңай болды деп айтпаймын. Бірақ әрине жеңіп шықтым. Ақтөбенің атынан қасқан балалардың бірі де жүлдес қалған жоқ. 10 таеквондошының 5-еуі алтын, 3-еуі күміс және 2-еуі қола медаль еншілеген. Осылайша ақтөбеліктер жалпы командалық есепте 2-ші орынға көтерілді. 1-ші орын Бішкек жастарында қалса, 3-ші орын Алматы спортшыларына бұйырды. Это хороший результат. Основную ставку мы не ставили, мы поставили этот. Шәкірттеріміздің жалпы командалық есепте 2-ші орын алуы жақсы көрсеткіш. Біз облыста бұл біріншілікке үміт артпаған едік. Тек балалар барсын, өзге құрдастардың техникасымен танысын, тәжірибе алмасын деп апарған едік. 2-ші жағынан ел чемпионаты алдындағы дайындықты пысықтау болды. Жас спортшылар енді ЦСКА кубогы үшін дайындықты бастап кетті. Ашық біріншілік сәуірдің 26-27 күндері Алматыда өтеді. Ал мамыр айында таеквондодан Қазақстан чемпионаты жоспарланған. Оған біздің облыстан 40 бала барады. Гүлвира Сейтенова, Сергей Калашников, Тәулік. Тәуліктің түнгі жаңалықтар топтамасы осындай болды. Сау болыңыздар.